алғыс айту күні елімізде тыныштық пен үндестік өзара сенімділік пен барлық қазақстандықтарға деген құрметтің орнығына негіз болған күн бұл тағдыр тәлкегімен қазақстан жеріне еріксіз қоныс саударған түрлі этностардың миллиондаған өкілдерінің құтты қонысына айналған қасиетті қазақ жері мен қонақжай қазақ халқына терең тағзымның белгісі қазақ халқы қиын қыстау заманда олардың басына түскен ауыртпалықты қайыспай бірге көтере білді бұл бүгінгі таңда еліміздегі түрлі ұлт өкіл арасындағы адамгершілік қарым қатынастың өнегелі өлшеміне айналды достық үйіндегі возрождение немістер орталығының құрылғанына 32 жылдан астам уақыт болған орталықта жүзден астам адам бар мұнда 30 жыл бойы балалар жексенбілік мектебі жұмыс деп келеді оның мақсаты балаларға ана тілін үйрету неміс халқының салт дәстүрлерін сақтау және жаңғырту балалар есейген шақта глюк жастар клубына ауысады онда олар әртүрлі шармашылық үйірмелерге қатысады мы активно работаем в сфере біз қазақстандағы немес этносының этникалық бірегейлігін сақтау саласында белсенді жұмыс істейміз оның барысында неміс тілін үйретіп қазақстан немістерінің дәстүрлері мен әдет ғұрыптарын насихаттап барлық жастағы адамдармен жұмыс жасаймыз бізде үйірме жұмыстары бар сондай ақ біз этникалық мерекелерімізді жыл бойы өткіземіз оларға барлық ниет танытқандарды шақырамыз егер де адам неміс мәдениетімен танысқысы келсе ол бізге келе алады мен барлығын бүгінгі мерекемен Мен құттықтаймын сіздерге бақыт амандық бейбітшілік өзара құрмет және барлық жақсылықты тілеймін неміс орталығының мүшелері өткен жылы 18 сегіз ауқымды шара өткізген айтуларынша оның саны жыл сайын артып келеді орталық еліміздегі және шетелдерден келген неміс бірлестіктерімен ынтымақтаса отырып республикалық және халықаралық іс шараларға тұрақты қатысады отанымыз қазақстан деп білетін олар береке бірлікте татулықта ғұмыр кешудің үлкен бақыт екенін айтады Ордалық ішіндегі скандинавская ходьба ұйымның қатысушылары мереке қарсаңында қалалықтарға ыстық лебіздерін жолдады біз қазақ халқына алғыс білдіреміз Өткені қиын қыстау кезеңде немістерді бала шағылары мен эшелондарға дейіп, аш жалаңаш күйде осында жеткізгенде қазақ елі оларды құшақ жая қарсалған алған болатын баршаңызды алғыс айту күнімен құттықтаймыз елімізде бейбітшілік тыныштық береке бірлік болсын возрождение немістер орталығының аяғынан тік тұрып әрі қарай дамуында үлес қосқандар қазірде шетелдерде тұратын көрінеді дегенмен олар әр қашан қазақстандағы орталықта өткізген уақыттарын үлкен ықыласпен еске алады рүстем қайратұлы әділжан семей телеарнасы